Арма құрметті көрермен, ұлттық арнаның эфирінде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан. Жамбыл облысы Сарысу ауданында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Өйткені қатты дауылдан Жаңатас қаласы жарық пен жылусыз қалды. Бұдан бөлек Талас ауданында да электр желілері үзіліп, жылу құбырлары зақымданған. Аймақтағы қазіргі ахуалды осы өңірдегі әріптесім Нұрдос Болатұлы жеткізеді. Нұрдос, сөз өзіңізде. Қайырлы таң, Дархан. Е, 3-ші қаңтар күні облыстың кейбір жерінде желдің екпіні секундына 30 метрге дейін болды. Салдарынан Сарысу ауданындағы Жаңатас қаласы жарық пен жылусыз қалды. Шағын шаһарда шамамен 20 электр бағанасы құлап, шахан жылу тарату станциясы істен шықты. Нәтижесінде тұрғындар 3 мектепке көшіріліп, ыстық тамақпен қамтылған. Жалпы дауылдан 7 адам зардап шеккен туралы мәлімет түсті, бірақ олардың ішінде ауыр жарақат алғандар жоқ. Бұдан бөлек қатты дауыл Талас ауданындағы Қаратау қаласындадың айналып өтпеді. Екпінді жел қаладағы 7-8 көп қабатты үй мен қала әкімдігінің шатырын жылу құбырларын зақымдаған. Салдарынан қаладағы бірнеше тұрғын үй жылусыз қалды. Осыған байланысты жедел штаб құрылды. Жаңатас қаласының электр желілерін қалпына келтіру үшін Тараз қаласынан арнайы бригадалар жұмылдырылды. Сонымен қатар кеше қар құрсауында қалған жолаушылар құтқарылды. Батыс Қытай, батыс Еуропа жолының Жуалы ауданы маңында боранда 60-ға жуық көлік қалған. 300 адам аудандағы мектепке орналастырылды, оның 65-і бала. Қазіргі таңда аймақта бірқатар бағыттағы жолдар жабық, аудандық маңызы бар жолдарды тазалау жұмыстары жүргізілуде. Әзірге біздегі ақпарат осы. Дархан. Рахмет. Жамбыл өңірінен байланысқа шыққан әріптесім Нұрдос Болатұлы. Ауа райының қолайсыздығы салдарынан Астана әуежайында 30-ға жуық рейс кешігіп жатыр. Елордада соңғы 2 күн бойы ақтүтек боран соғып тұр. Әуежайдың баспасөз қызметінің хабарлауынша, қазір нысан штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Дегенмен ұшуы тиіс 10 рейспен Астанаға қонуы керек, 18 рейс кестеден кешігіп жатыр. Мамандар жолаушыларға абай болуды ескертеді, сондай-ақ әуе компанияларының колл орталығына хабарласып, ақпарат алуды еске салады. Жаңа жылды шығыстағы ел жұртта қарлы боранмен қарсы алды. Аймақта соңғы 3 тәулікте дауыл тоқтаусыз соғып тұр. Кеше облыстық маңыздағы 7, ал республикалық дәрежедегі 2 жолдың біраз бөлігі уақытша жабылған. Әлі толық ашылған жоқ. Кеше кешке Өскемен Семей тас жолының Өскемен Төлеген Тоқтаров ауылына дейінгі аралық жабылған. Бүгін бұл жол ашылды. Дегенмен қарлы боран әлі соғып тұр. Қазгидромет орталығы аймақта қолайсыз ауа райы әлі де сақталатыны туралы хабарламаны жіберіп жатыр. Жалпы елімізде ауа райының нашарлауына байланысты 100-ден астам жол учаскесі жабылды. Жолдағы төтенше жағдайларды жою жөндегі республикалық штаб құрылды. Соңғы тәулікте 146 техника қар құрсауынан шығарылып, жолда қалған 700-ге жуық адамға көмек көрсетілді. Қостанай облысында 5 көлік соқтығысып, бір адам қайтыс болды. 9 жолаушы түрлі деңгейде жарақат алған, оның үшеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Оқиға Арқалық Торғай тас жолының бойында болған. Аймақта қалың қар жауып, боран соғуының салдарынан жол дұрыс көрінбеген. Мұнан бөлек тайғақта апатқа себеп болуы мүмкін. Соңғы 2 күн бойы облыста ауа райы бұзылып, барлық бағыттағы жолдар жабылған. Төтенше жағдай қызметкерлері жолаушылап шығып, далада қалған 9 адамды қауіпсіз жерге жеткізді. Оның біреуі бала. Үкіметтің 500-ден аса функциясы министрліктер мен әкімдіктерге беріледі. Жаңа жылдағы алғашқы жұмыс кеңесін өткізген премьер-министр Әлихан Смайылов осылай деді. Яғни бұдан былай елдегі барлық салалық мәселе министрлердің бұйрығымен қабылданады. Жиында премьер-министр кеңсесін үкімет аппараты ретінде қайта құру мәселесі де қаралды. Сонымен бірге экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі экология және табиғи ресурстар министрлігі болып қайта құрылды. Ал геологиялық зерделеу саласы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі. Сондай-ақ Әлихан Смайыловтың сөзінші, биыл үкіметтің алдында ауқымды міндеттер тұр. Олар экономиканың 4%-ға өсуін қамтамасыз ету, инфляцияны 9,5%-ға дейін төмендету және 24 миллиард доллардан аса тікелей шетелдік инвестиция тарту. Әлемнен бірер ақпарат, Қытайда коронавирус өршігелі Еуропа елдері осы мемлекеттен келетін туристерге ережені қайта күшейтті. Қарт құрлықта алғашқылардың бірі болып шектеу енгізген Италия мен Испания, қос ел Қытайдан табан тірейтін саяхатшылардан ПТР тесттің теріс нәтижесін немесе вакцина сертификатын талап ете бастады. Дәл осындай ереже ертеңнен бастап Францияда да күшіне енеді. Аспан асты елінің азаматтары Франция әуежайында қосымша экспресс-тест тапсыруға міндетті. Еуропалық одақ Қытай үкіметіне індетпен күресуге өз көмегін ұсынды.
Евроодақтың денсаулық сақтау жөніндегі комиссары Кириакидис Қытай билігіне індетпен күресте Евроодақ өз тәжірибесімен бөлісуге және қажетті вакцинаны тегін жіберуге дайын екенін ұсынды. Украина армиясының соққысынан Макеевка ауылында қаза тапқан ресейлік жауынгерлер саны 89-ға жетті. Мұны Ресей қорғаныс министрлігі растады. Ал Украина қарулы күштері стратегиялық коммуникация басқармасының дерегінше құрбандар саны 400-ден кем емес. Айта кетсек, жаңа жыл түні Украина әскері ресейліктер орналасқан кәсіптік техникалық училище ғимаратына хаймарс жүйесімен соққы берген. Мәскеудің мәлімдеуінше, ресейлік сарбаздар орналасқан жердің назарға ілігуіне, олардың ұялы телефонды сол сәтте жаппай қолдану себепші. Кей мәліметтерге қарағанда Украина әскері шабуыл жасағанда училищеде шамамен 600-дей адам болған. Олардың көбі мобилизация бойынша әскерге шақырылғандар болуы мүмкін. Қазір осы қырғын үшін Ресей қорғаныс министрлігі үлкен сынға ұшырап отыр. Атаңызға айналған футболшы Пеле жер қойнауына берілді. Жерлеу рәсімі Бразилияның Сантус қаласында өтті. Әлемдегі жалғыз ғана үш дүркін чемпионды соңғы сапарға шығарып салуға ондаған мың адам жиналған. Марқұммен қоштасу рәсімі Сантус стадионында 2 күн бойы жалғасты. Еске салайық, ұзақ уақыт бойы ауыр дертпен күрескен Пеле 2022 жылы желтоқсанның 29-ында 82 жасында дүние салды. Соңғы жылдары ол қатерлі ісіктен емделу курсынан өткені белгілі. Елгоралайық, Жетісу облысының Қаратал ауданында аймағында қарақұйрық атқан 3 азамат ұсталды. Охотзоопром мемлекеттік мекемесі өкілдерінің аудандық полиция қызметкерлерімен бірлескен рейдтік шарасы барысында Нива автокөлігі тоқтатылып, жүк салғышынан 2 мылтық және қызыл кітапқа енген 3 жануардың өліксесі табылды. Тергеп тексеру барысында 3 жігіт те Алматы облысы Бақанас ауылының тұрғындары болып шықты. Қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Шымкентте 120 отбасының көптен күткен арманы орындалды. Бақытты отбасы бағдарламасы аясында олар жаңа әрі жайлы қонысқа жайғасты. Солардың қатарында Жанар мен анасы да бар. Әсіресе балалардың қуанышында шек жоқ. Бұл отбасы пәтер кезегін 10 жыл күткен. Сәулетті әрі кейін баспана енді қонақжай әрі ырысты мекен болмақ. Әкімдіктің тапсырысымен салынған таза әрлеудегі әлеуметтік тұрғын үйлер 3-4 жайлылық класына сәйкес келеді. Пәтердің ең үлкен ауданы 80 шаршы метр. Қалалық тұрғын үй басқармасының мәліметінше Шымкентте биыл 3000-ға жуық азамат пәтерге қол жеткізген. Оның тең жартысы сатып алу құқығынсыз жалға берілетін пәтерлер. 10 жылдан астам очередте тұрдық. Мұны очередімізбен аман есен осы күнге жеттік. Жаңа жылға жаңағы сипат болды бізден, өкіметтен, әкімшіліктен. Қуанышымызда шек жоқ. Айналайын, осындай жақсы күндеріміз көп болсын. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Біздің жаңалықтарымызды Telegram каналымыздан оқи аласыз. Ұлттық арнамен байланыста болыңыз.